Красавчик? Я короче, самый будет орден. Ақтаңғандан не? Ассалаумалейкум. Да, нет, зачем? Давай сделаем для не захочешь. Let's go, let's go, let's go. Мне же не надо будет еще сюда. Ассалаумалейкум. Sonra жеңіс құтты болсын. Жекпе-жек қалай өтті? Паплан өтті ме? Паплан өткен жоқ. Не болмай қалды? После поражениядан кейін кішкене өзіме уверенность болған жоқ. Көп тұрып қалдым. До конца добиваться еткен жоқпын. Күрескен де жоқпын. Көп ұстап тұрсаң шашасың. Слишком аккуратный жұмыс істеген сияқтысың, иә? Енді жеңдім ғой осы жекпе-жек. Келесі жекпе-жек жақсы көрсетемін. Қандай жоспарлар бар? Алла бұйырса бәрі жақсы сборға барып жақсы дайындалып. Все, рахмет, сәттілік. Ассалаумалейкум. Жаман, ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. NFC 36 турнир қалай өтіп жатыр? Жақсы, өте жоғары деңгейде. Өйткені жылдың ең соңғы ивенті керемет жекпе-жек болып жатыр. Алла нәсіп етсе қазір главный картқа көшеміз. Оны қазір Астанада жақын болады. Сол себепті құрметті көрермендер жібере алмаңыздар. Қызық мөрені осылар. Өзің карьераңда қандай жоспарлар? Алла қаласа жақын арада білетін болады. Әзірге ешкімге ештеңе дегім келіп жатқан жоқ. Тренировкадамыз, бастадық бәрі. Алла қаласа орамыз.
салмағы ел алдына жетігіз. Орал, Қазақстан, Қарсавайса, Аслан Утеғали! Ассаламу алейкум, Джахар. Поздравляю с победой. Какие эмоции после боя? Эмоции очень хорошие. Как бой прошел? По плану, нет? Да, по плану. Что планировали? Вот так. Да. Не хотели особо рисковать, поэтому аккуратно работал. У вас face-to-face был с Алиби, с чемпионом. Да. Что увидели в его глазах? Ничего. Парень готов, по-моему. Хороший бой показать. Да. Все, спасибо, удачи. Показал, пошел. Вот так. А ну две ноги. Вот так, вот. Только на него, не надо поднимать, не обязательно немного вперед. Поздравляю. Brasil, Brasil, o São Paulo, Murilo na porrada, sem luta, sem história. Thank you. Не уверена, вроде бы. После А, давайте с кем вы хотите? Не успели. Глядин алам. Эдел, жеңіс құтты болсын. Рахмат. Жекпе-жектен кейінгі эмоцияларың қандай? Жекпе-жектен эмоциялар. Ұтылып кішкене нормально, жақсы эле. Жекпе-жек по плану болды ма? План бойынша өтті ма? По плану болбай калды ошо. Мен 120 мурун ушкан болчумун. Резку. Анан дагы бой чыгып калып 120 дайын ошо. 2 вес кылганда, 2 вес орунда кичине кыйналып калдым да. Сен Атыраудағы жекпе-жектегі жеңістен кейін Қуат Хамит жекпе-жекке шақырдың. Оны қалай жеңе, қандай план бар оны жеңу үшін? Сенікі де күрес, оныкі де күрес. Кімнің күресі мықты деп ойлайсың? Билбейм, мен кимди айта албайм, бирок өзүмө жооп берем. Ушта самый ойдомун. Қуат Хамит жауап берген жоқ па саған? Алда қандай жоспарлар? Алда да бир бой бар. Анан кайра нерсе келип, габаритим ошон деген ойлор бар. Все, рахмет, сәттілік. Oh, bro.
Бой сделаем, а потом все Пробкада 100 saat жүрдік қой, 100 saat. Жақсы, сәттілік. Қандай сен жасамайсың қолыңа бірақ? Жасаймын. Башқаларды шығарып өтпейсің бе, башқаларды? Екінші не бар ма? Картың бар ма? Қазір келмеді ме? Неге дал? Сразу я. Аш. Джум. Аш. Өзің массаж жасап беріп отырмын. Жаса массаж. Матчмейкер массаж жасаған қашан көрдіңдер? Просто көрдім. Түсіндім. Жазимка қыш керек, бая істеген мындай. Пиге Жандарбек. Ау? Да, это. Что там? Пережитого в первом раунде, ты вышел во второй раунд, просто вынес соперника. Что случилось в перерыве? Видите вот этих троих людей? Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Мен сізге өте сүйім. Менің атым Қазақстан, менің туған жерім Қазақстан. Вот в перерыве между первым и вторым раундом. После нокдауна он не смог меня добить, но я правда был чуть потрясен. Справа не увидел этот удар, хотя предупреждали меня, нарабатывали это. Ну не увидел, сказывается долгий простой. Заставил себя понервничать, но по воле Всевышнего. В перерыве Азиз Агай, Эдуард Агай дали правильную установку. Они почувствовали, что он устал. И плюс удары по корпусу, по печени, они проходили с колена, с головы. И он задышал в первом раунде, я это почувствовал. Во втором раунде получилось контратаковать его. И мы отрабатывали эту позицию. Я думал, он спину отдаст. Но он остался в маунте. Я доработал локтями своими. И камеру теперь она будет. Все, и чуть-чуть разминка. Жектеген эмоциям бір қалыпты. Аллаға шүкір, жеңгеніме өте қуаныштымын. Сонша қаншама уақыт дайындалдық. Тыным таппай, капитанымыз Жұман Жұманбек отыр қасымызда. Осындай батырлар бастаған командамыз Дартим деген. Күнделікті азаннан кешке шейін ешқандай талант жоқ, ешқандай бір асып баратқан ешкімнен еш нәрсеміз жоқ. Тек еңбектің арқасы деп ойлаймын. Аллаға мыңда бір шүкір, осындай дәрежеде өнер көрсетіп жатқаныма. Жекпе-жекке қойған жоспарларың қаншалықты орындалды? Жекпе-жекке қойған жоспарларым көбінесе негізі аяқпен текпен жақсы көремін да. Соған қатты акцент қойып жүремін бойларда ше. Соны кішкене қолмен ұрып та үйрену керек жұмыс.
Ой, шүкір жақсы, альхамдулилля, вале. Баланың қолы шығып жатыр, байқаңдар, UFC өтіреді. Иншалла. Алда қандай жоспарлар? Жоспар көп алдыда. Нақты ертеңгі жоспарымды айта алмаймын. Көптеген жоспарлар бар, өйткені күнделікті контракт әртүрлі вызовтар түсіп жатыр, сондықтан көреміз иншалла. Алланың бұйырғаны. UFC-ға шығады деген сыбыстар жүріп жатыр ғой. Шығамыз, иншалла шығамыз солайша. Алла бұйыртсын шығамыз. Бүткіл халықтың аузында жүрген дұға ғой, тек менің аузымда. Значит, халық бүткіл ел болып соны тілеп жүрсе, значит, Алла қаласа шығамыз. Кімдерге рахмет айтасыз? Барша командама, Дартим, бүткіл әрбіріне, даже тәтелерге, сол жерде жұмыс істеп жүрген бүткіл персоналдарға рахмет. Командамыздың тренерлеріне рахмет. Бәріне Аллах разы болсын. Все, рахмет, сәттілік. Булаға рахмет. Чемпиона сегодня, защита. Короче, побед и без травм. Иншалла. Ағамыздың жеңісіне сендіміз. Малым әрекетті жасады. Иншалла. Алла разы болсын. Я сумку убрал и Обязательно. Перед боем сделайте. Ваш соперник лежал на спине, призывал вас к борьбе. Во-первых, потому что он грэпплер база. Многие свои бои заканчивал. И даже вот последний бой, который он выиграл от Долгиева, просто сказал, устал, факт с ним возить. То есть мама провалился, он завязал, устал и в стойке поймал его на удар. Поэтому я думаю, глупо было играть, потому что Еще такой вопрос. Удивил ли вас Ходжабаев в стойке? У него было несколько таких жестких ударов, которые по всему лежали. Ну, знаете, как говорят, вот Ходжабаев тяжелые удары, там панчер. Ну, по-моему, ласково, не было тяжелых. Попадал, но я их как бы не чувствовал. Может, потому что я никогда не падал, не знаю, но, по крайней мере, я ничего сверхъестественного не делал, только вот попытки в парке. А так что... Поединок с Владимиром Рафиковым вы оказались более заряженным. Из вас шла такая бурная энергия. Но в этом к этому поединку подошли было спокойно, со взвешенным. Здесь вышли как будто не на бой, а рядовые. Чемпион. Знаете, как изначально я на первый раз второй раз осталось, что-то будет. Я говорю, давай, если не буду драться, дайте зал другого. И в третий раз, когда мне предложили, уже старшие братья тоже говорят, бегать. И, если честно, у меня к нему было чисто такое дружеское, братское отношение было. И как бы такого ничего не было. Даже когда я на бой шел,
До последней минуты я в раздевалке разогревался, шел на бой, я не хотел. Да. Блин, может все-таки бой не состоится. И на бой, когда вышел, первый два раунда просто не написал. В чем проблема? Просто вот эти вот, знаешь, такой вот, я вас не знаю, но как человек мне понравились. Его знаю там лет 5, а как человек он говорит. Вот, у него есть такое что-то качество, да, такое нравственное качество, такое честность, порядочность, что он как человек себя делит в этом. Вы видели, что на бой вас выводил Марат Балаев? Что он шепнул вам на ухо? О чем? Как он вас настраивал, мотивировал? Да, Марат Балаев, он по жизни воин, по жизни мотиватор, по жизни средств. И когда он его видел, мне он нравился видео обращение, я говорю, давай, меня прям это зарядило. А когда он рядом со мной шел и говорит, Эльдар, вот сейчас вот твое время, когда мне предложили уже старшие бои, ты или умрешь, повторишь историю, либо сейчас уйдешь в чистую историю. Поэтому давай сегодня для себя оставь. Сделай, потому что ты 8 лет сидел, поэтому шел к этой минуте, добрался до этой минуты. Шел на бой, все это время шел, говорит, давай вот, блин, может, покажи ей вообще, покажи, кто он, что он, тоже свое время. Ваши первые ощущения? Просто вот эти вот, бачишь, такой вот, меня секундировал Жалгаш Шумагулов, его знают, лет 5, только человек, Нурбек Абдурахманов, и Жако, все, Жалгас, каждый раунд, он говорит, 3 раунда, ты идешь, оставишь чемпионство, покажи, четвертый раунд, 5-й раунд, и каждый раз он мне говорит, Роман, не соперник, что ты показывай, оставляй себя здесь, как мотивировал, только мне оставалось, білмеймін предприятие көремін өзім ешкіммен былай шайқас туралы әлі ойлап жатқан жоқпын. Бірінші 2 бар ойын жүрдім, умрешь, 2 айдан асты орда жүрдім, 2 жет алайын, бүгін мерекелерді өткізе алайық. Сосын Нұрбек хабарласып, сделай, сөйлесетін адамдар көп. Пару впечатлениях, как встретили, вот вы часто говорите, что Артема встречают. Что увидели, что кушали? Кушали много чего, ездили в горы, там очень красиво, замерзли немного, очень красиво. Короче, впечатление куча, очень тепло встречают, такого только у себя на родине не видел. А по бою сами видели, если был легкий, был бой неинтересный. Вот такой именно бой неинтересный, и зажег, и зрители довольны, все хорошо. Вы что сказали на ухо чемпиону перед тем, как он выходил в октагон? Что вы сказали? Может, раскройте секрет? Что тебя ждет 25 минут. Самое большое чувство чемпиона – это собраться на 25 минут. Потом не надо. И последнее, в этом году 10 лет промоушена Алашпрайд. Могли бы поздравления какие-то сказать, пожелания? Алашпрайд, большой привет. Известный клуб. Во всех уголках России, не только. Большой привет. Желаю развиваться и успехов. Огромное спасибо, это был Марат Балаев, мотиватор. А это Артем Резников, ответственный за Балаева в Казахстане.